Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігі. Күн яқшы болсын байлы юлдаслар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Баслаймыз фольклор ол бұрынғы яшау деп аталған біздің радио беруімізді. Бәлі юлдаслар сөйле тыңлаңыз Мухарби Әубекежевтің тандыр деген ятлауын. Тандыр сөнсе бастырлады юртымыз. Ұрыуынан ұрым қалған халқымда не суықта не елыда анамыз сөндірмейді от елуын тандырды. Түн ортасы таң арасы демейді, сескенеді тандыр суып қалмасын, түртеңілейді тамызлығын ізілейді, оты сөніп юртқа суық салмасын. Туған елде ата юртым сый төрім, төрім болса мен төркінсіз туылмын. Тандыр сөнсе түзде бітер өмірім, тұралғанмын сол төрімнен буыман. Егер юртқа қара бұлыт қапланса, ярық үшін мен өзімді яғарман. Қарт анамның тандыр оты янмаса, тұтандырған тамызлығы боларман. Мен қорлатсам елімді ем юртымды, бұ дүнияда яшамайым өзімді. Қорға берсем тандырымды, анамды, мен нәлеттен үлкін менің сөзімді. Сөйле тыңлаңыздар Рима Утемисовадың Ноғай саламы деген ятлауын. Алал жүрегі Ноғайымның саламын, мен беремін сыйлы орыс халқына, Қарашайға, Абазаға, Шеркешке, Россияда яшаған әр мілетке, оттай болып мен янаман күнлерде, бірде маға тынышлық йоқ түнлерде, шөл Ноғайға айлақ баға Дагестан, сүйтіп сені мен сүйемін Ноғайстан. Байрамлары Ноғайымның тап еннет, оны халқа берер тек біздің мілет, сізге біздің өнеріміз қонақлар.
Bola bizde toyda kop Kafkaz halklar. Menim Vali Nogayım sen öktemsin. Önerine dem beredi kudayım. Sıylı törge alıp bargan halkımsın. İlemin aldığında men erdayım. Kafkazımız ömür şişeke yatar. Almaz tastay tap yıltırap ol yanar. Meni örge alıp bargan halklarım. Sizge alal salamım emgirlarım. Жас өспүрлөрдүн наркоманиясы Россия үчүн үлкөн коркунуч туудурат. Наркологиялык диспансерлеринде 18 жашына толмаган болуп 350 миңден артык пациент эсепте турат. Ама эсепте турмай наркотиктерди куллана тагандардын саны 10дан да артык болот. Статистиканын билдирүүнө көрө, соңгу 15 жылдын ичинде наркотиктерди куллана таган балдардын саны 42 кере, соңгу 7 жылдын боюнда наркотиктерди артык кулануудан өлүүлөрдүн саны 12 кере өскөн. Наркоманлардын 80% ул 13 жашынан 19 жашына дейин өспүрлөр. Баладын наркотиктерге тартылууна не себеп этеди? Өспүр ул толлайына кепленмеген, бар затты да билмеге сүйгөн, эм сезимлери тебенлеспеген инсан. Ул тез үйкөн болмага, бойсунзулукка, эм теңлер арасында таанылуулукка ымтылады. Сол затлардын баарысы да психологиялык маселелер менен бирге болады. Осал этеди. Психологиялык факторлордун осал якларын, яшоо туспарларынын жок болуу, бар затты да тез эм толлайына алмага сүйүүлүгү, яңы сезимлерди сынамага кызыксынуу болады. Бәрі ата-аналар кеште өспірлеріңіз кімлер мен айқасады, қайды заттан қызықсынады, олардың теңлері не заттан кәрлейді, сол затларды сіз білмеге борышлысыңыз, деп білдіреді наркология диспансерінің құлықшылары.
Бәлі ұлдастары сөйлетін лаңыз Солтан Суиновтың «Менім күйім» деп аталған тарихын. Әр кімнің де туған күні, туған жұрты, туған яғы, туған елі бар. Ол менде де жоқты ол. Ноғай шөлінде оға тауық күйген дейділер. Көңілімге қуынақылық келтірген, жүрегімге елулық ендірген, есімге әлемет сәбилігімді, құтырған яслығымды түсірген, бауылға не себептен құжырлы ат тағылған екен. Оның ақында қалай мен болсам, солай оқ өзге тауық күйгіншілер де ойлай еді. Ем ауылымыздың қартлары айтатаған бұлай болды. Бір көп заманлардың арғы яғында ноғайлар бір-біріне қонаққа көп жүргендер. Сонда бір қонақ атын аулада туарып, үйге кіріп, төрге шығып отырады екен. Үйдің иесі байбиші келініне: «Ақанитат, бұл әру еті бір шай ас қонаққа», дейді. Келген адам естпегенде етіп. Ноғайдың шайы: «Бір сырым отын салсаң, сырылдар, екінші сырымынан қайнар». Келін шайды қотарып алып сүзіп, шамасын қағып бір сауытқа салар. Сыйлы қонаққа қаймақ та қатар, майын да салар, қалемперін де, яуызын де турап, бұрышын да атар, саплы аяқларға құяр. Екі табада арасында торшығы піскен аппақ үйімсақ ноғай өтпекті турап, сыпыраға үйіп салар, қонақтың алдына кетер. Қонақбайлар өзлері де келген қонақтың янына ұлтырып, аз-аздан бөртіп тұрған бөртенке шайды ішіп, алғаса май, аннан-мыннан хабарлап ұлтырлар. Соң байбеше тағы да: «А, қыдыралы, қыдыралы, бұ қыдыра қалғыр қайда кете оқығанды? Қанитат бар қараш». Бір заманда қыдыралы келеді: «Айым, мен шақырдың ма? Бит істеп илан шақсын сені, қайда үйресің?» «Ием, ағайдың атын суғарып, алдына ем салып келе атырман». «О заманда әру, бар енді, ана құйрықлы тоқлыды әрекетлеп соя ғой».
Мына сөйлесуде эстип турган конак сөзүн косады. Зылыйка, аура болмаңыз, кыйналмаңыз. Мен атты бираз тыңшайып, өзүндө бираз тыңшайып, мына силик бир кичкей сабыр болгонда жолго түсөйүм. Не тесиңиз айванын жанын кыйнап? Мэ керек болса, не сен шөлөгө келдиңби? Яде бу Бектемир агадын үйүтү болма. Өз үйдө жок болгонсу үйөтү барды. Неге соймайсыңды? Sen de bizge ar kun kele tağan adem tusun. Yok yok Zılıqa, sen ayıp etpe, men biraz alğa sayman. Aşı, olay bolsa, Kıdıralı, anal tavuklarının içinden bir aruğun saylap soya koy. Sen kanitat, hareketlep, top taza etip, yolkup, tamızlığın talda etip, itip, ışın taza etip, şıgarıp, konaq nışayganşı deyim, dämil etip, kura oy. Konaq boy büroktu estip yatadı, ışınen oylaydı. Қой, тәлемсілеп ұлтырмайым. Тауық деген не зат өзі? Ем заманда көп керек тұлты, ел ұзақ, сойса сойсынар. Қыдыралы барып, тауықларды алдар үшін бір ауыз тары сеуіп, ішінде яй қалып жүрген бір шұбарды сылайды да, сойып алып келіп, қанитатқа береді. Қанитат тауықтың ірі құшынларын жылқады, ауақыларын ұлпасын отпан шіркітпей керек. Ол Қыдыралыға қарап, «Яқай, ана тауықты шіркітпейге бір сырым отын әкелтаға» дейді. «Ии, бұ әлемет! Бұлардың үйкөніне де ялын, кішкейіне де ялын, келінің өзі де әдемді ұйымсамаға сүйеді. Әт-әт сені!» Ақай мен сені жұмсаймаймын, тілеймін, анам нық қатқан жіктен юсанды суармаға күшім жетпейді. Дәді әкелейім, әкелейім. Қыдыралы әкеліп, мұлтығы оттай құры юсанды ошақтың жанына салады. Қанитат юсан отты яғып, сөйлегі тауықты шіркіті баслайды. От күшлі болды ма, яде қанитат бір зат ойланды ма, тауық қара күйе болып күйеді. Бір заманда күннің көзі үйлеге ауғанда, әсілік біраз сабыр болғанда, қонақпан қонақпай салқын үйлерден шығып, бетлерін қолларын юып, тауықтың қуырмасын ашамаға әзірленеділер. Қанитат әкел асыңды, әжейіп заман өтті. Асың болды ма? Қанитат болса есіктің босағасының жанында әрі кетпей, басын төмен салып, сесін шығармай жылайды. Не болғанды сосы сағы көзіңнің ясын көлдей тоғып, асың айдады. Есіктен біраз армаған тұрған Қыдыралым, үй иесі Зылыйқа қарап. Әйей, сен қанитатты бір елға кешір ұлы бөлмей ана тауықты үйтаман деп күйдіріп ерген. Әне, біз сонадай нәсіпсіз. Зат білсе не керек еді? Үйінде көрмеген. Ана Кур-Кур Сәлименің қызы не болаяқты? Кет тас бол көзімнен көрінбе. Ұят екен, бұй үй деп келген қонақты ашылай бослай қалай үйден шығарма керекті. Келген қонақ Зылыйқаға. Қой-қой, қиналма. Менің атым аласап жүрдік. Әлі оқ ете қалармын қорқытқа. Онда Баймәмет әжге барып, біраз ял алармын. Істуыл. Не де болсын, ерте заманларда бізім ауылға тауық күйгін деген бір болмаған ат тағылған. Біз оға сүйініп тұрғанымыз жоқ, ем бірерде ауылымызға тауық күйгін деп те қоядылар. Мен бала болып, Сейди атайымын, Сейди батал атамнан ескенім бар. Бәлі юлдасылар, сөйлесіз тыңладыңыз Султан Сойыновтың «Менім күйім» деген хабарын. Көрсем алтаң атқаным, сен түсесің есіме. Яде болса сен таңма, яде болса сен таңма. Көрсем айдың қалыққаным, көрінесің көзіме. Яде болса сен айма, яде болса сен айма. Келсе язлық шөлікке, сен келгендей көреме. Яде сен таң язлық па, яде сен таң язлық па.
күн туса сен көзіме қарағандай сеземін я десем күн ярықпа я десем күн ярықпа Sen de sen esime, görünsen de gözüme. Süyünemem sonda men, süyünemem sonda men. Eske düşse süyünken, gözge görünse biyetken. Süyünüş be ya desin, süyünüş be ya desin. Oy gelse de basıma, sen bolasın oyunda. Kim sen arru bilmey men, kim sen arru bilmey men. Kim bolsan da yoyulma, yaşavım yoluna. Seni men bek süyemen, seni men bek süyemen. Kim bolsan da yoyulma, yaşavım yoluna. Seni men bek süyemen, seni men bek süyemen. Bayli yoldaşları söyle tınlağınız Sultan Suyunov'un Töbeler degen yatlavın. Bizim yerler keng kırlar, şetine şığı bolar mı? Töbeleri töreydi, sanak şığı bolar mı? Her töbedin atı var, karavulda batırdı, yeremek soğup yel oynap, arğanğa şatırday. Büyük yarlau basında, kara töbe kasında, köşlü soğus bolıptı, kılıç siske tolıptı. Kara töbe kan töbe, kanğa batkan bir töbe, kar yavğanday ağarmay, kardan yurkan yavalmay, karılıp durgan bir töbe. Көсік төбе қасында Сейди атай қой баққан, көздің суық күнінде қурай жиып от яққан, қурай отқа елінған, Аллаға да көп сыйынған, айт деп қойды қайтарған, ершікте ятқарған. Төбе басын төр етіп, төрге шығып отырған, көп қайғысын ер етіп, ерман қырды толтырған. Күллерейін күйлеткен, домбырасын сөйлеткен, ябақауы ялбырап, яқшылықта күн өткен. Аяғын басып аянған, ерлігіне таянған, қиынлықты көп көріп, ярлыққа даянған. Атай пақыр есімде, жүрегімнен кетпейді, шал сақалы елпілдеп, қалай әлі етпейді. Домыраңның сесіне, күнлік ерден шабарым, шауып келіп яныңа, Құлын шақлай ятарым, көгершеде аунарым, көк өленде ялдарым, домыраңның сазымын көңілімде ауларым. Көмелермен, юзермен, тасымды үзермен, ялым елге шалынып, сербет сулай ішермін. Бәлі ұлдасылар, соныман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.